Армыстар ардақтаған ТДК 42 телеарнасының эфирінде жаңалықтар. Сіздермен бірге эфир тізгінде мен Айнұр Төлеуғалиқызы. Алдымен аңдатпа. Астанаға ат басын тіреген тәжік басшысын Қазақстан президенті Тоқаев әуежайға өзі барып қарсы алды. Семейде тағы бір заң сойын ұйымы анықталды. Орал қаласында Попович көшесіндегі нөмірі 2-ші үйдің тұрғындары пәтер иелер кооперативінің жұмысына наразы. Осы және өзгеде ақпараттар легі алдымыздағы бірнеше минутта. Елімізде Тәжікстан президенті Эмомали Рахман жұмыс сапармен жүр. Астанаға ат басын тіреген тәжік басшысын Қазақ президенті Тоқаев әуежайға өзі барып қарсы алды. Ақорданың хабарлауынша, бұл кездесуде президенттер жоғарғы деңгейде екі жақты кездесулер өткізіп, және Тәжікстанның Қазақстандағы мәдениет күндері аясында өтетін шараларға қатысады. Қазақ жеріне ат басын тіреген Тәжікстан президенті Эмомали Рахмонды ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев әуежайға өзі барып қарсы алды. Ақорда жолдаған бейне түсірілімде екі ел басшыларының ыстық ықыласпен кездескенін көруге болады. Кейін тәжік президентінің кортежі әуежайдан Ақордаға бет алды. Бұл жерде қадірлі қонақты көк кілем төсеп қарсы алып, дәстүрлі құрмет көрсетілді. Одан әрі президенттер екі жақты және кеңейтілген форматтағы кездесуге бет алды. Екі елді не байланыстырады? Қазақстан Тәжікстанға бидай, минералды өнімдер, машина техникалық жабдықтар тасымалдайды. Ал өз кезегінде Тәжікстан біздің елге шикізат, жеміс-жидек, жаңғақ түрлері, көкөніс экспорттайды. Қазақстан тәжік елінің стратегиялық әріптесі болып табылады. Себебі біздің елмен сауда айналымы екінші орында тұр. Бидай экспорты басты орында. Ауыл шаруашылық өнімдерінен басқа тәжік жағы бізден Қазақстанда жиналған автобустар мен автокөліктерді сатып алады. Оған қоса вагондар мен локомотивтер де біздің елден барады. Өткен жылы екі ел арасындағы сауда айналымы 1,4 миллиард долларды құрады. Мы с полным основанием говорим о стратегическом партнерстве, о союзнических взаимоотношениях между нашими странами. Сам факт вашего прибытия для открытия дней таджикской культуры в Астане говорит о многом. Я очень высоко ценю ваш визит и благодарю. Эмомали Рахмонның елімізге келуіне орай Қазақстанда Тәжікстанның мәдениет күндері басталады. Айта кету керек, бүгін елордада Тәжікстанның мәдениет күндері аясында ұлы ғалым әрі ойшыл Абу Али ибн Синаның ескерткіші ашылды. Ну, прежде всего, хотел бы сегодня с вами обсудить о состоянии, перспективе наших взаимоотношений, также международными региональными вопросами. Қазақстандық бизнес орта мен сарапшылардың айтуынша, Тәжікстандағы инвестициялық климат жайсыз. Тәжікстанда тәуелсіз арбитражы соттың жоқтығы, салық салымы тым жоғары екені және салық салу механизмінің тұрақсыз екенін айтады сарапшылар. Екі ел арасындағы маңызды мәселе су ресурстарын қолдануда Астана мен Душанбенің көзқарасы сәйкес келмейді. Бұл орайда Қазақстан тәжік пен қырғыз үкіметінің гидроэлектростанциясын салу туралы жоспарына қарсылық білдірген Өзбекстан мен Түркіменстанның пікірін бөліседі. Қазақ-тәжік арасындағы маңызды бағыттың бірі еңбек мигранттарына қатысты саланы реттеу қажеттігі туып отыр. Тәжік мигранттары көп келетін елдердің ішінде Қазақстан Ресейден кейін екінші орында тұр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы президенттің телерадио кешенінің қолдауымен. Сонымен алдағы жаңа 2023-2024 оқу жылы 25 мамырда аяқталатын болды. Яғни 34 аптаға қайта қысқарды. Бұл жайында премьер-министрдің орынбасары, еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Тамара Дүйсенова тамыз конференциясы барысында айтты. Дүйсенованың пікірінше, оқу ағарту министрлігі оқу жылын 36 аптаға ұзартуда асығыс шешім қабылдады. Дегенмен, бұл сұраққа 2025 жылдан кейін оралуымыз мүмкін. Ал жаңа оқу жылына санаулы күн қалғанда елордадағы жекеменшік мектепте дау шықты. Ата-аналардың айтуынша, алпамыс жекеменшік мектебі бар бір апта қалғанда бастауыш қазақ сыныптарын қосып, ұстаздарын қызметінен кетіріп жатыр. Бұл даудан Астана білім басқармасының басшысы Серғазы Қасымханның хабар жоқ болып шықты. Жаңа оқу жылы жақындаған сайын білім саласына қатысты проблемалар қоғамда жиі көтеріліп жатады. Өздеріңізге мәлім, биыл мектеп оқушылары 1 маусымға дейін оқып, оқу жылының соңғы екі аптасын сергелдеңде өткізген еді. Тіпті 36 аптаға созылған оқу аптасына үйренбеген кейбір мектеп әкімшіліктері кітапты ерте жинап алған үшін ескерту де алып үлгерген болатын. Оқу ағарту министрлігінің оқу жылын 36 аптаға созу туралы шешімі асығыстық болды деп бағалады вице-премьер еңбек министрі Тамара Дүйсенова. Ол бұл пікірін еліміздің ұстаздар қауымы бас қосқан тамыз конференциясында айтты. Сонымен алдағы оқу жылы 34 аптаға қысқартылатын болды.
В заключение, коллеги, хотела бы выразить свое мнение. Сөз соңында оқу жылының 36 аптаға дейін ұзартылуына қатысты өз пікірімді білдірсем деймін. Бұл мәселеге қатысты қоғамда сын көп болып отыр. Педагогтар қауымдастығы тарапынан ұсыныстар болды. Бұл әлемдік тәжірибе екендігін мойындауымыз қажет. Дегенмен мұндай жаңашылдықты енгізген кезде барынша тыңғылықты дайындық қажет. Бұл орайда министрлік асығыстық шешім қабылдады. Осыған орай осы оқу жылында 34 апталық оқу ұзақтығына оралып сабақты 25 мамырда аяқтау дұрыс деп есептеймін. Алайда мәселені әбден пысықтап алған соң 2025 жылдан кейін бұл сұраққа қайта оралуымыз мүмкін. Жоғарғы жақ оқу аптасымен бас қатырып жатқанда елордадағы жекеменшік алпамыс мектебінің ата-аналары қазақша сыныптар қысқартылып тәжірибелі ұстазымыз қызметінен кетіп жатыр деп дау шығарды. Біздің арнаға осындай шағыммен жүгінген ата-аналардың айтуынша, аты қазақша, заты орысша алпамыс жекеменшік мектебінде мемлекеттік тілде сабақ беретін сыныптар жабылып жатыр. Ата-аналар бұл мектепке балаларын таңертең келіп кешке бірақ алып кетеді. Осы жерде тамақтанады, түрлі үйірмелерге қатысады. Ай сайынғы оқу ақысы да аз емес. Алайда жаңа оқу жылына санаулы күндер қалғанда мектеп әкімшілігі бір қазақ сыныбында 9 бала, екіншісінде 10 бала болғандықтан екі сыныпты біріктіреміз деп хабарлаған. Нәтижесінде сынып жетекшісі де ауысып отыр. Бастауыш сынып оқушылары үшін бұл соққы, дейді ата-аналар. Олар мектеп басшылығынан 30 жылдық тәжірибесі бар ұстаздарын қалдырып, сыныпты қоспауды талап еткен. Бірақ ата-ананың талабы аяқсыз қалуда. Біз қазір вот хат дайындап жатырмыз министерствеге, прокуратураға. Өйткені бұл мектептің политикасы әбден қазақ класстарын, қазақ тілін бұлар құрметтемейді десем болады. Договордың бәрі орыс тілінде, өтініш бәрі орыс тілінде. Қанша төлейді? 330 мың мен төлеймін. Ай сайын әр балаға, менде екі бала осы мектепке барады. Мен екі баламды бердім. Өйткені сол апай үшін ғана екі баламды осы жерге бердім. Бірақ бұл апай бізге сабақ бермесе, бұл мектепте қалатын біздің. Бірақ сабақ басталуына бір апта қалды. Біз қайдан қазір мектеп табамыз? Қайдан біз орын табамыз? Біздің апайымыз қайдан жұмыс табады? Ай сайын қыруар қаржы төлеп, баласы сапалы білім алсын деген білім ордасында мемлекеттік тілге деген құрмет жоқ, дейді ата-аналар. Келісім шартты мамырдың соңына дейін міндетті түрде қою керек. Біз сұрадық, апайымыз қала ма, біздің мұғаліміміз болады ма? Иә, әрине болады деген сылтаумен бізге келісім шартқа қол қойғызып алды. Өздерінің талаптарын орындауы тиісті. Осында 5-6 орыс сыныбы бар. Қазақ тілі бар жоғы екеу, екі қазақ сыныбын бұлар алып жүре алмаса, онда біздің Қазақстанда тұрғанымыздың не пайда? Біз мектеп дауына қатысты елорданың басқарма басшысынан сұрағанымызда Сенғазиев мырза бұндай мәселені қоғамсыз шеше алмайтынын айтты. Оны мен сізден ғана жаңа естіп отырмын. Оны біз сөйлесейік. Жекеменшік кәсіпкердің жұмысына біз мемлекеттік қызметкер болып оны араласа алмаймыз. Оны қоғам өзі реттеу керек. Ол жерге барған ата-аналар сол жеке кәсіпкерден қазақ тілін талап ету керек. Жалғыз мемлекет, жалғыз білім басқармасы қоғамның көмегінсіз бұл мәселелерді реттеп шеше алмайды. Одан әрі мектеп әкімшілігіне мәселенің мән-жайын сұрамақ болып едік. Олар камераға жазуға келіспеді. Қазақ сыныбын жауып жатқан жоқпыз, тек екі сыныпты біріктіріп жатырмыз, деді. Себебі жекеменшік мектеп үшін сыныпта бала саны аз бола тұрып, бірнеше сынып ұстау тиімсіз екенін жеткізді. Осылайша 19 бала бір сыныпта оқитын болады. Енді бұл дауға ата-ана шағымы бойынша құзырлы органдар ғана нүкте қоя алады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. 2023 жылғы 20 тамызда Қарағанды әуежайы кеден бекетінің қызметкерлері Қазақстан Республикасы Ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметі Қарағанды шекаралық бақылау бөлімінің қызметкерлерімен бірлесіп Қарағанды қаласының Сарыарқа халықаралық әуежайында Түрік Республикасының азаматын ұстады деп хабарлайды Қарағанды облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаменті. Департаментке Евразиялық экономикалық одақ аумағында жеке пайдалануға арналған тауарларды өткізудің бірыңғай тәртібі. Евразиялық экономикалық комиссия кеңесінің 2017 жылғы 20 желтоқсандағы жеке пайдалануға арналған тауарларға байланысты жекелеген мәселелер туралы 107 шешіммен бекітілген қолданыстың еске салды. Шешімде жеке пайдалануға арналған тауарларды әкелудің құндық, салмақтық немесе сандық нормалары бекітілген.
Анталиядан әу ресмен келген және жасы дәліз арқылы кедендік шекарадан өткен жолышының қол жүгі мен багажын кедендік бақылау барысында тауарын декларациялан баған коммерциялық партиясы, яғни технология ұзабдыққа қосалқы бөлшектер анықталды. Құлық бұзылшыла қатысты әкімші құлық бұзылшылық тұрау кодексін 551 бабының 1 бөлігі бойынша тауарларды кедендік декларацияланмағаны үшін әкімші құлық бұзылшылық тұрау хаттаматы отырылды. 30 айлық есептік көрсеткіш немесе 103500 теңге сомасында әкімшілік айыппұл салынды. Алынған тауарлар уақытша сақтау қоймасына орналастырылды. Кедендік декларациялауды және тиісті кедендік төлемдер мен салықтарды төлеуді жүзеге асыру мақсатында тауарлардың кедендік құнын анықтау бойынша жұмыстар жүргізілуде. Семейде тағы бір заңсыз ойын ұйымы анықталды. Спорт бар атауы мен букмекерлік кеңсе атын жамылған заңсыз ойын бизнесін Қаржы мониторинг агенттігі Абай облысы бойынша департаменті облыстық прокуратурасының араласуымен тоқтатты. Стоп ойын шарасы аясында облыстық полиция департаментінің Арлан арнайы жасағымен бірлесіп, Семей қаласында қолма-қол ақшалай ұтыс беретін терминалдар, компьютерлер және тағы басқа затты айғақтарды тәркіледі. Айта кету керек. Ойын бизнесі туралы заңына сәйкес Бәс тігуді, немесе жүлде беруді қолма-қол ақшамен іске асыратын букмекерлік кеңселер мен лотереялардың кассалары тек қана Алматы облысының Қапшағай су қоймасы жағалауында және Ақмола облысының Бурабай курорттық аймағында орналастырылуы тиіс. Қаржылық мониторинг агенттігі азаматтарды патологиялық құмар ойындарға тәуелділіктен лудоманиядан қорғау жұмысын жалғастыратын болады. Маңғыстау облысы бойынша банкрот деп тануға 2426 адам арыз берген. Бірақ мемлекет олардың барлығын бірдей банкрот деп таныған жоқ. Тек қаралған істің 268-сі соттан тыс банкрот деп танылған. Олардың жалпы қарызы 538 миллионнан асады. Арыз бергендердің 32-сінің ісі әлде қаралып жатыр. Ал талапқа сай келмеген 2093 борышкердің өтінімі мақұлданбаған. Негізгі себеп несе тарихының талаптарына сай болмауы. Сонымен қатар облыс бойынша 11 жеке тұлға сот банкроттығы рәсімін қолдану үшін сотқа арыз берген. Соның ішінде бүгінгі таңға бір жеке тұлға қатысты банкроттық рәсімін қолдану туралы арызы сот өндірісіне қабылданып, азаматтық іс қозғалды. Ақтауда газ балон іс-шарасы өтіп жатыр. Көшедегі емес кәдімгі үй астындағы паркингте газ балонымен тұрақтаған темір тұлпарлар тексерілуде. Заң бұзушылықты анықтау жұмыстары 2 күнге жалғасады. Тәртіпке бағынбайтындар баршылық екен. Тіпті үй астындағы көлік қоятын орынға кіреберістер де арнайы белгілі тұрса да елеп жатқандар шамалы. Бұл Ақтау қаласындағы көп қабатты үйлердің бірі. Биіктігі 20 қабаттан тұрады. Астында паркингі бар. Төтеншіліктер мен жол сақшылары бірлескен рейд кезінде осы автотұрақты тексеріп көрді. Нәтижесінде мына бір көлікте газ балоны бар екені анықталды. Ал ол өз кезегінде заңға қайшы. Үйдің астына газ балоны бар, темір тұлпарға тұрақтауға мүлдем болмайды. Тыйым салынған. Не ондай жұмыстар іс-шаралар сауатрам айтасыз кесе? Көлік иесі жазасыз қалмады. Оған тиісті әкімшілік хаттама толтырылды. Жүргізуші қысымы күшті балонмен үйдің астындағы көлік тұрағына кіруге болмайтынын әуелден білетінін айтып, мұндай қателік енді қайталанбайды деп уәдесін берді. Апат айтып келмейді. Сақтықта да қорлық жоқ. Мамандардың айтуы бойынша жарылыс болған жағдайда үй құлауы әбден мүмкін. Сондықтан қазір төтеншіліктер мен жол сақшылары бірлесіп тексеру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Мамандар осында тексеру жұмыстарын жүргізу кезінде кейбір паркингтердің есігі тас жабық тұратынын айтады. Ол жердің әкімшісі әртүрлі сылтаулар айтып, қақпаны ашпай қояды екен. Бұндай жағдайлар жалпы жиі кездесіп тұрады. Қазіргі таңда барлығы шлагбаум қойып алған, осындай өзінің арнайы қақпалары бар. Бұл жерде енді өзінің кезекші жаңа қызметкерлері болуға міндетті негізі заң бойынша. Бірақ осындай жағдай болып тұрады бізде. Осыған дейін 2 жыл бұрын 2021 жылы 17 шағын ауданда Каспиан Тауэрс тұрғын үй кешенінде сол газ қондырылған автокөліктің жануы бойынша білесіздер орналған болатын. Салдарынан біраз автокөліктерге зиян тигізді сол газ қондырғысын кесірінен. Соның алдын алу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Ал бұл қаладағы элиталық үйлердің бірі. Паркингіне 200-дің үстінде көлік қоюға болады. Оның 80%-ы газ балонымен жүреді. Сол жердегі тұрғындардың бірі Александр Клюшник көпшілікке үлгі болып темір тұлпарына қондырылған балонды алып тастаса да өздерінің қауіпсіздігіне алаңдайтындар шамалы екенін айтады.
После некоторых трагических событий в Астане, когда было возгорание ГБО в паркинге. Астана қаласында үйлердің бірінде паркингте көлік жарылысы болған болатын. Содан кейін ол оқиға маған сабақ болды. Жарылыстың салдары қандай болатынын жақсы білемін. Осы жердегі көпшілік баллонды жарылмайды деп ойлайды. Ол қате түсінік. Егер қысымы қатты, күн ыстық болса, оның залалы көп. Сондықтан тұрғындарды сақ болуға шақырамын. Айта кетейік, Ақтау қаласында 80-ге жуық көп қабатты үй болса, соның 35-тен астамында көлік тұрақтайтын паркинг бар. Жаслан Мұхан, Мұхағали Нұрдәулет, арнайы ДТК 42 үшін Маңғыстау облысынан. Атырау облысындағы Кенбай ауылының халқы мектепсіз қалғалы тұр. Биліктегілер бір оқушы үшін білім ордасын шығындала алмаймыз дейді. Бұған тұрғындар шу шығарып қарсылық білдірді. Мектепті жапса, ауыл құриды дейді олар. Ал шенділер білім ошағына ақша аяғанымен ауылға миллиардтар салатын газ бен су құбырын тартып жатқан көрінеді. Мәселені Нұрлыбек Бағыт ашып айтсын. Кенбай ауылындағы жалғыз мектеп табалдырған биыл бір балаған аттайтын рас. Бірақ келер жылдары білім ордасына дәру бірнеше бүлдіршін бар. Осыны білсе де жауаптылар 34 жыл бұрын салынған мекемені жауып тастамақ. Бұған ауыл халқы қарсылық білдірді. Мен өзімнің күйеуімнің жалғыз зарплаты менен кәмелетке толмаған 4 бала менен қалалы жерде тұра алмаймын. Сол үшін мен осы жерде тұрып жатырмын. Мен ауылым үшін, осы жер үшін ауылым деп шырылдап тұрмын. Сол үшін мектепті жаппауларын мен талап етемін. Бала жоқ, бала жоқ дейді е. Бер жағында өсіп жатқан оның үстінде бала бар. Мектептің жоғалып кетсе, біздің ауыл жоғалып кетеді. Қарайған қаржы далаға кетіп жатыр мысалы. Ауыл аманаты деген бағдарлама шығып жатыр. Бізге сол бағдарлама ол не тұрып жатыр? Ауылды егерде көрсетіп берсе, талай әкімдер келді, айтылды, жаңа күн бәрі келеді, кетеді, құрғақ өдемен кетеді. Сөздің шыны керек. Қаржының далаға кетіп жатқаны рас. Себебі 20 үй қалған ауылда газ құбырының құрылысы тоқтап тұр. 6 елді мекендегі бұл жұмыстар үшін қазынадан 2 миллиард теңге қаражат бөлінген. Десе де жұмыстардан ақау анықталып, жоба әзірге тоқтап тұр. Мердігер компания тағы да 500 миллион теңге қаражат сұратып қойған. Төрт түлікке қарап отырған Бұқара жұмыссыз отырудан да шаршаған. Мектеп қызметі тоқтаса тағы 16 адам екі қолға бір күрек таппай қалады. Жауапты басқармадағылар жұрттың пікірін ескереміз дейді. Санаулы күн ішінде бір шешімін шығарамыз деп сендірді. Қаржылық бағытынан алып қарағанда бір балаға жаңағыдай бірнеше персоналды ұстап, бір мектепті толықтай ұстап тұру кішкене ол қиындық туғызып отыр. Жалпы халықтың ұсыныс пікірлерін ескеруге тырысу жөнінде әрі қарай мәселені дұрыс оңды бағытта шешу жөнінде талап қойғалы отырмыз. Әкімдіктегілер газ құбырының құрылысындағы кемшіліктің де барын мойындады. Жобаға өзгеріс енгізіліп жатқанын айтты. Ақша бөлінсе, оны да жыл аяғына дейін қолданысқа бермек. Мердігер мекемеге біздер мана жобаға түзету жұмыстары біткеннен кейін жыл аяғынан кейін бітіру керек деген тапсырма берген болатын. Қазіргі жобаға тағы қосымша ақша қажет ететін болады. Шамамен 500 миллиондай. Бірақ тұрғындарға ең алдымен мектеп керек. Білім ордасы жабылса дені көшуге мәжбүр болады. Сонда газ бен су құбырына кеткен миллиардтардан пайда болмайды деп ашынды. Нұрлыбек Бақыт, Айбек Байзақ, ДТК 42, Атыраудан. Орал-Атырау тас жолында адам өмірін қиған жол көлік оқиғасы тіркелді. 23 тамыз күні сағат 13:50 шамасында тас жолдың 209 шақырымында Нева автокөлігін басқарып келе жатқан 1976 жылғы туған жүргізуші жолдың қарсы бағытына шығып, DAF XF 105-460 маркалы ауыр жүк көлігімен соқтығысқан. Жол апаты нәтижесінде Нева автокөлігінің жүргізушісі оқиға орнында көз жұмды. Сондай-ақ 24 тамызда Оралдағы Орда және Гагарин көшелерінің қиылысында КамАЗ бен жеңіл автокөлік соқтығысып, 30 жастағы ер адам ауруханаға көмекке жүгінген. Батыс Қазақстан облысы денсаулық сақтау басқармасының баспасөз қызметі хабарлағандай, медициналық тексерістен соң амбулаториялық ем тағайындалған. Аталған факты бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345 бабы 3 бөлігіне сәйкес, яғни көлік құралдарын пайдалану қағидаларын бұзған үшін сотқа дейінгі тергеу жұмыстары басталды. Бәйтерек ауданы тұрғыны ауласында есірткі тектес өсімдік өсірген. Қарасора 2023 жедел профилактикалық іс-шарасын жүргізу барысында 38 жасар аудан азаматының үйін тінту кезінде үй жағдайында өсірілген 3 түп қарасора тұқымды өсімдіктердің түрі анықталды. Бұдан бөлек гараждан ерекше иісі бар сұр жасыл түсті өсімдік салынған пакет табылды. Бұған қоса ас үйден электронды таразылар табылып тәркіленді. Тәркіленген затты айғақтар сараптамаға жіберілді. Аталған факты негізінде Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 300 бабының 1 бөлігіне сәйкес сотқа дейінгі тергеу жұмыстары басталды. Қазақстан Республикасының мемлекеттік шекарасынан заңсыз өтпек болған Ауған Республикасының 10 азаматы қолға түсті. Бұл туралы Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінің баспасөз қызметі хабарлады.
Бурлаудандық полиция қызметкерлері мен Қазақстан Республикасының ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметінің қызметкерлері бірлесіп, учаске жедел профилактикалық іс-шарасын өткізген. Болжамды мәліметтерге сүйенсек, олар Еуроодақ елдеріне бағыт алған. Столған азаматтарға қатысты Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 514-ші бабы бойынша әкімшілік хаттама толтырылған. Кейін жинақталған материалдар әрі қарай шешім шығару үшін Бөрлі аудандық сотына жолданған. Ауған Республикасына 10 азаматтың қолға түсірді. Ұсталған азаматтарға қатысты Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 514-ші бабы бойынша әкімшілік хаттама толтырылды. Орал қаласында Попович көшесіндегі нөмірі 2-ші үйдің тұрғындары пәтер иелері кооперативінің жұмысына наразы. Көп қабатты тұрғын үйдің жертөлелері үнемі кәріз қалдықтары мен су астында қалады. Пәтер иелері соңғы жауын шашында жиналған су нәтижесінде электр сымдарының жүйесі бүлінгенін, соның салдарынан кернеудің жоғарылап, тұрмыстық техника өртеніп кеткенін айтады. Бұл кадрларды Попович 2 мекенжайындағы көпқабатты үйдің тұрғындары бірнеше күн бұрын түсірген. Олар жертөлені кәріз қалдықтарымен үнемі су басатына қатты ашулы. Пәтерлер ылғал тартып жағымсыз иіс пайда болған. Үйелері кәріз сапаты мен тұрмыстық техниканы жандандырып жіберген электр қуатын кернеуін байланыстырады. Капает, весь труба капает, надо менять. Ештеңе істемейді. Мен өзім трех комнатныйда тұрамын, около 4. Тут мындай төлеймін. Но сантехник бірде-бір біреу келмейді. Там ішінде мусор, остан бір жыл бұрын ба пожар болған. Сонда ішіндегілерді қайысқа алып кету керек қойынды, ішіндегі пожарды тиіп, бізде мысалға машина жоқ, көмектесеміз. Но солай жатыр. Там қарасан свалка. И весь трубы там. Бұл үйге жауапты Агроримаш Пик өз кезегінде кәріз құбырының жарылуы ағын су жолының болмауынан туындайтынын айтты. Мұндай су ағарлар әр жертөледе болуы керек. Ал мұнда біреу ғана. Аула кәрізі бітеліп қала бергендіктен тұрғындар шағымданады, алайда тұрғындар өте ескі, бүкіл үйге жалғыз ғана құбыр тиесілі үйде тұрады. Бір ғана құбыр жұмыс жасап үлгермейді, нәтижесінде орталық құбыр бүкіл үйден өтіп бір құдыққа кетеді. Пик мұндай жағдайларда өтінімдер бойынша қалдықтарды тегін негізде тасалауды Батыс су арнасы жауапкершілігі шектеулі серіктестік өкілдері жүргізуі тиіс деп мәлімдеді. Алдағы уақытта кәріз проблемасын тұрғындар Пик, Батыс су арнасы және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі бірлесіп шешуі тиіс деп есептейді. Айдана Каримова, Нұрлан Кунашев, Нұрлан Шамгонов, ТДК 42 телеарнасы. Гастело және Қашы Миханов көшелерінің қиылысының тұрғындары жол қауіпсіздігі шараларының сақталмауынан жапа шегіп отыр. Құзырлы органдарға жолыққанулардың арыз шағымына жауапты тұлғалар құлақ аспай отырған көрінеді. Арнамыздың түсірілім тобы тұрғындардың базынасын тыңдап қайтты. Гастелло және Қайша Миханова көшелері тұрғындарының айтуынша, бұл қиылыста қауіптің алдын алу ескерілмеген. Түнде көшелерде қараңғы, жол белгілері орнатылмаған. Көлік құралдарының нөпірі көп, жүргізушілер жылдамдықты шамадан тыс асырады. Салдарынан жол апаты да жиіледі. Жапа шегіп отырған қарапайым тұрғындар. Гастелло және Миханова көшелерінің қиылысы Оралдағы ең қауіпті участок саналады. Тұрғындардың айтуынша, соңғы 8 айда бұл жерде 30-дан астам жол көлік апаты орын алған. Соның ішінде бірнеше тұрғын үйге зақым келген. Баспана иелері жол қиылысына бағдаршам орнату ұсынысымен қалалық әкімдік, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімі полиция департаментінің табалдырығын тоздырған. Жауапты тұлғалардың айтар жауабын жаттап алдық дейді олар. Соған қарамастан тұрғындар кезекті мәрте көше қиылысына жиналып, сала өкілдерінен нақты әрекетке көшуді талап етті. 3 жылдан бері қарай осы көше осы төңіректе тұрам. Шылдан бері бар көріп отқанымыз, кәрді күн әрәтпі жол апаттары болып отырады. Бұлтыр 22 жылы мен өзімнің есебім бойынша 42 ДТП болса, бұл 8 айына, тамыз айына дейін біздің есебіміз бойынша 36-тан асып кетті 30-дан. Енді одан ары қарай білмеймін, енді қалай болады. Біздер бұл жерде жиналғаны ешқандай жол жауып, политикалық ештеңе жоқ. Тек қана Гастелло мен Миханова көшесіне бағдаршам қойып, ағаштарды кесіп, кішкене белгілер қойды, сұлысын сұрауы отыр. Постоянно аварий. Что такое, а? Ваш требен, какие-то. Какие светофоры нам нужны?
Азаматтармен кездесуде жергілікті полиция қызметі басқармасы, тұрғыны коммуналды шаруашылығы, жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімінің басшылығы төбе көрсетті. Айтуларынша, тұрғындардың өтініші жүзеге асырылу сатысында. Шолхов көшесі жолының күрделі жөнделуіне байланысты ұсыныс кейінге шегеріліп келген. Енді келесі айда бұл көшеге бағдаршам орнатылып, жарық шамдары жаңартылады деп уәдесін берді құзырлы орган өкілдері. Мы в ноябре месяца приезжали. Өткен жылдың қарашасында бұл учаскеде болдық. Бағдаршам және жол белгілерінің орнату сынды жұмыстарды жоспарға қостық. Шолхов көшесінің жөнделуіне байланысты 25 тамыздан бастап Гастелло және Миханова көшелерінде қозғалыс шектеледі. Осы сәтті пайдаланып бағаналарын орнатамыз. Артынша бағдаршамды іске қосылатын болады. Сондай-ақ тұрғындар жаз басталғалы кесілмеген ағаштар мен қаумала өскен ғарам шөптермен күресіп әлек қатты жел жауын шашын күндері ағаш бұталары электр сымдарын зақымдап тұрғын үйлер электр жарығынан ажырап қалады. Кездесуде осындай сарындағы шағым тыңдалған соң коммуналдық мекеме қызметкерлері әрекетке көшіп көшеде тазалық жұмыстары басталды. Алда бағдаршам орнату жұмысы қолға алынбақ. Бірер аптада жаңа оқу жылы басталады. Балалардың қауіпсіздігі үшін жол қозғалысын ретке келтіру жұмыстары кейінге шегерілмеуі керек дейді тұрғындар. Айым Сүлейменова, Олег Писаренко, Фарида Акатова, ТДК 42 телеарнасы. Жаңа оқу жылынан бастап оралды оқушылар қою көк түсті мектеп формасын киеді. Оқушының қай мектепте оқитынына қарамастан барлығы бірыңғай түс кию міндеттелген. Ең бастысы мектеп киімі классикалық үлгіде тігілуі тиіс. Қыз балалар әдеттегідей белдемше, сарафан, ер балалар қою көк түсті бешпет шалбар кие алады делінген ведомство ақпаратында. Бұдан бөлек әдеттегідей қалалық білім беру басқармасы күзде әлеуметтік жағдайы төмен жетім немесе ата-ананың қамқорлығынсыз қалған балаларға аз қамтылған мүгедек бала тәрбиелеп отырған отбасыларға 40567 теңге материалдық көмек көрсетпек. Оқу жылының басталуына бір апта қалды. Көптеген ата-аналар киім-кешек пен қажетті оқу құралдарын дәл осы уақытта алады. Батыс Қазақстан облысының білім басқармасында айтылғандай, ағымдағы жылы мектеп формасына қойылатын талаптарда ерекше өзгерістер жоқ. Школьный форма согласно приказа. Білім және ғылым министрлігінің бұйрығына сәйкес бірыңғай мектеп формасы 2016 жылы бекітілген болатын. Мектеп формасын атана өзі таңдайды. Ең бастысы мектеп киімі классикалық үлгіде қою көк түсті болуы тиіс. Аяқ киімге келер болсақ, классикалық туфлиге міндеттемейміз. Бала өзінен ыңғайлысын киеді. Мектеп формасы күнделікті, салтанатты және спорттық болып бөлінеді. Ол балаларға арналған мектеп формасына пиджак, шалбар, күнделікті және салтанатты жейде, түймесі немесе ілгегі бар жейде кардиган, полы жейде немесе футболка, қысқы кезеңде тоқылған жилет, водолазка кіреді. Қыздарға арналған мектеп формасына пиджак, жилет, белдемше, классикалық жейде, түймелері не ілгегі бар тоқылған күртеше, полы жейде немесе футболка, қысқы кезеңде тоқылған жилет, сарафан, водолазка кіреді. Қыздарға арналған шалбарда кең тігілген және ұзындығы тобықты жабу керек. Денемен дене болып, тар тігілген шалбар киюге рұқсат берілмейді, дейді мамандар. Обходится очень дорого, конечно. Әр балаға кем дегенде 100 мындай керек. Киім өте қымбат. Бірінші сыныпқа баратын ұлымның формасының өзі 40 мың теңгеден асады. Аяқ киімді жаңа 20 мың теңгеге алдық. Бұл оқу құралды есептемегенде амалғанша алуымыз тиіс. Киім дүкендеріндегі сатушылар мектеп формасын сатып алу кезінде ең алдымен қаржылық мүмкіндікті ескеру керек дейді. Кәсіпкерлер сөрелерде әрқашан қолжетімді бағадағы киім үлгілері де бар деп мәлімдейді. Каждый родитель одевает по своему карману. Әр атана баласын өз қалтасына байланысты кендіреді. Түркия мен Пекин тауарлары қымбат, Бішкек қолжетімді. Бүгінде мектеп формасы ешкімге тегін берілмейді. Бұл ретте халықтың әлеуметтік осал топтарына жататын отбасылар мемлекеттен 40567 теңге көлемінде көмек ала алады. Бұл сома киім мен кеңсе тауарларын сатып алу үшін арнайы бөлінген. Бұл қаражатты алу үшін ата-аналар тиісті құжаттарды ұсынуы керек. Білім министрлігі сонымен қатар мектеп оқушыларына джинсы киюге тыйым салынғанын еске салады. Сондай-ақ мектеп формасына қойылатын талаптардың 13-ші тармағына сәйкес әртүрлі конфессиялардың діни ағымының киім элементтерін қосуға жол берілмейді. Айдана Каримова, Нұрлан Кунашев, Нұрлан Шамбонов, ТДК 42 телеарнасы. Оралдық дәрігерлер қалалық аурухана базасында өзара білім біліктілігін арттыруға арналған облыстық ғылыми конференцияға қатысты. Бұл шараны облыстық денсаулық сақтау басқармасы ұйымдастырды. Терапевттер, эндокринологтар, ревматологтар мен кардиологтар қала тұрғындарын толғандырып жүрген мәселелерді талқылады. Кездесудің басты мақсаты емдеу саласындағы жаңашылдықтармен бөлісу.
Әлемде жыл сайын түрлі жарақаттың салдарынан 5 миллионға жуық адам қайтыс болады екен. Жазатайым жағдайларда болған жарақаттардың алдын алу және азаматтарға дер кезінде көмек көрсету мақсатында елімізде травматология саласында көптеген жаңашыл бағдарламалар жүзеге асырылуда. Білікті мамандар әріптестеріне саладағы тың тәсілдерді жеткізіп, мамандар өзара тәжірибе алмасты. Ал бұл өткен іс-шара аясында ақ халаттылар жарақатты емдеудің әлем елдеріне енгізіліп жатқан жаңа түрлерін танысып қана қоймай, оны емдеу ісінде жүзеге асыра алатындарын да дәлелдеді. Баяндама эндокринология бағыты бойынша, кардиология бағыты бойынша, нефрология және неврология бағыты бойынша, сонымен қатар жаңағы тері аурулары бойынша, жаңа псориаздың жаңа емдеудің жаңа түрлері бойынша ортаға жаңа баяндамалармен біздің бас мамандарымыз штаттан тыс облыстық денсаулық сақтау басқармасының штаттан тыс мамандары жаңағы шығып өздерінің баяндамаларын оқып білген көргендерін бәрін ортаға салып өздерінің тәжірибелерімен бөліседі. Конференция шеңберінде дөңгелек үстел және экстракорпоралды гемокоррекция саласындағы дәрігерлерге, анестезиолог, реаниматорларға, нефрологтарға арналған шеберлік сыныптары ұйымдастырылды. Іс-шара қорытындысы бойынша дөңгелек үстел барысында қатысушылар қарқынды терапиядағы экстракорпоралды детоксикацияның заманауи әдістерін, саладағы жетістіктер мен проблемаларды талқылады. Скринингтік бағдарламалардың арқасында адамдарды ерте аурудың алдын ала учетқа қойып, дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етіп, аурушаңдықты өлім-жітімді азайтуда үлкен жұмыстар жүргізіліп жатыр. Биыл 6 айдың ішінде 2 мастер-класс өткізілді. Олар шетелден келген дәрігерлермен және Астана Республикалық центрінің дәрігерлерімен мастер-класстар өткізіп, білімдерімізді ары қарай жетілдіреміз. Бұл күнгі кездесуде 100-ден аса ақ халатты қатысты. Мұндай өзара білім-білікті арттыру шарасы алдағы уақытта да жүйелі өткізілмек. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабурев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Қымбатты телекөрермендер, арна тілшілерінің назарына іліккен ақпараттар легі осындай болды. Мен сіздермен келесі эфирге дейін қоштасамын, амандықпен жүздескенше. Сондай ақ біздің жаңалықтарды әлеуметтік желілерден де оқи аласыздар. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан. Көке кейзет. 170 мың теңгеге дейін қолма-қол ақшамен 170 теңгеге 30 күнге дейін шағын несие рәсімдеңіз. Мекен жайы бойынша Құрманғазы көшесі 167, Құрманғазы көшесі 80, солтүстік шығыс 47-2, Жәңгірхан көшесі 18-2. Тенго, көке, немесе хавадан 20 мың, 170 мың тенге аралығында шағын несие алыңыз. Және әлем бойынша саяхатты ұтып алыңыз. Ұтыс ойыны әр апта сайын.